1988 жылы осы күні Алматы Ақшамы газетінің бірінші саны жарық көрді. Басылымның бірінші бас редакторы Ислам Ғали Бейсебаев болды. Газет қалалық әкімдік пен мәслихаттың жұмысын, Алматы қаласының әлеуметтік-экономикалық өмірін жазып келе. Редакцияда қоғамдық саяси өмір, экономика және әлеуметтік мәселелер, құқық, әдебиет, өнер, хат және қоғамдық пікір бөлімдері бар. Алғашында тек Алматы тұрғындарына арналғанымен, қазір республиканың барлық облысына тарайды. 1964 жылы осы күні солтүстік Қазақстан облысында Ебіней Бөкетов атындағы облыстық ғылыми-техникалық кітапхананың негізі қаланды. Ғалым мыс электролиттік шамдырдан селен, теллур элементтерін бөліп алудың пиро және гидрохимиялық әдістерін жасап, Дмитрий Менделеев жасаған элементтердің периодтық жүйесіндегі химиялық элементтер аналогтарының жүктеліміне түзетулер енгізді. 1994 жылы Алматы қаласында Райымбек Батыр кесенесінің ашылу салтанаты өтті. Жоңғар басқыншыларына қарсы шайқастарда ата мекенін жаудан азат еткен Батыр, әрі қолбасшы Райымбек Түкеұлы, 17 жасында жоңғар басқыншыларына қарсы күресте ерлік көрсетіп, Батыр атанған. 1729 жылы Аңырақайдағы шайқастан Сары Мыңжаның әскерін талқандаған. 1923 жылы актриса, Қазақстанның халық әртісі Жамал Бектасова дүниеге келді. Алғаш театр сахнасына шығуы 1947 жылы балалар мен жас өспірімдер театрының ашылуына байланысты қойылған. Толстойдың алтын кілтіндегі Мальвина рөлінен басталды. Актриса театр сахнасында жарты ғасырдан астам уақыт бойы өнер көрсетті. Сондай-ақ Бектасова бірнеше кинофильмдерде ойнап, 250-ден астам фильмді дубляждауға қатысқан. 1751 жылы осы күн әлемдегі тұңғыш энциклопедия кітабы басылып шықты. Алайда адамзат тарихындағы алғашқы энциклопедиялық жазбалар, терминологиялық сөздіктер ежелгі Мысырда пайда болғандығын, сондай-ақ ерте Қытайда да осы тектес қол жазбалар болғанын айта кету керек. Десекте, біздің заманымызға сай дайындалған энциклопедия 1751 жылы жарық көрген француз басылымы екені анық.